Ассалаумағалейкум, армысыздар құрметті YouTube көрермендері. Назарларыңызға футболдан отандық командаларымыздың Еурокубок турнирлеріндегі ойындарына шолуымызды ұсынамыз. Осы аптада Еурокубок ойындарының екінші іріктеу раундының қарымта матчтары өткен болатын. Әрине, бірінші Еуропаның ең танымал да беделді клубаралық турнирі УЕФА Чемпиондар Лигасы бойынша айтамыз. Онда қатысып жатқан еліміздің чемпионы Астана командасы болатын. Ал оның қарсыласы Хорватияның Динамо Загреб командасы. Өкінішке орай сырт алаңда өткен бірінші ойында Астана азулы қарсыласқа ештеңе жасай алмай 4-0 есебімен жеңіліп келген еді. Ал Астана аренада өткен қарымта ойында матч бастала салысымен шабуылға шыққан Астана ойынның алғашқы секундтарында гол салып кете жаздаған еді. Шыны керек, үміт болмады емес болды. Бірақ тәжірибелі Динамо ойын тізгінін Астанаға толықтай бере қоймады. Өздері де шабуылға шығып отырды. Және ойынның 24-ші минутында хорватиялық команданың әзербайжандық футболшысы Махир Эмрели есеп ашып кетті. Бір қарағанда Астананың қақпасына доп Марочкиннің соққысынан кейін кірген сияқты. Екінші таймда Астананың ойыны күшейді, бірақ олар гол сала алмады. Абат Айымбетов, Елхан Астановтар қанша тырысқандарымен доп Хорватия құрамасының голкипері Левакович қорғаған қақпаға енбеді. Ал ойынның 89-ші минутында Динамо есепті еселеп кетеді. Гол авторы Антонио Марин. Жалпы есеп 6-0 Астана Динамо Загребтен ойсырай ұтылды. Дегенмен бұл сабақ болады, тәжірибе болады деп сенеміз. Алда Астана командасын Еуропа лигасының 3-ші раунд ойындары күтіп тұр. Онда олар Болгарияның Лудогорец командасымен кездеседі. Астанаға сәттілік тілейміз. Еуропа лигасы әлі басталған жоқ, ендеше конференция лигасына ауысайық. Мұнда бірінші болып Қостанайда Тобыл Базель матчы болды. Қостанайлықтар бірінші ойында сырт алаңда Базельді 3-1 есебімен жеңіп сенсация жасаған еді. Енді Қостанайдағы қарымта ойында олар осы екі голдық басымдықтарын пайдаланып турнирдің келесі айналымына шығулары керек еді. Әрине ол оңай болмасы белгілі болды. Өйткені қарсылас былтырғы маусымдағы конференция лигасының жартылай финалисі атақты Базель еді. Швейцариялықтар іске жақсылап кірісті де бірінші таймның ортасында жауапсыз 2 гол салып қойды. Бірақ Қостанайлықтар бірінші таймның аяғына таман шабуылдарының арқасында пенальти тебу құқығына ие болады. Оны Дебле сәтті орындап есепті қысқартады. Шиеленіскен екінші таймда гол салынбайды. Жалпы есеп 4-3 Тобыл Базельді жарыстан шығарды. Конференция лигасының 3-ші раундында Тобыл енді Солтүстік Ирландияның Дерри Сити командасымен кездеседі. Ақтөбеде турнирдің келесі раундына шығу мәселесін бірінші ойында шешіп қойғандай болған жергілікті команда мен Торпедо Кутаисидің арасындағы кездесу өтті. Ойында басымдық әрине Ақтөбеде болды. Олар бірінші таймда ойындағы есепті де ашады. Гол авторы Максим Самородов. Бірақ екінші таймда Торпедо командасы жауапсыз 2 гол салып, текетіресте интриганы қайтарған сияқты болды. Дегенмен 76-ші минутта Торпедоның бір ойыншысы тәртіп бұзып алаңнан қуылады. 1-2 есебі ойынның соңына дейін сақталады. Ақтөбе турнирдің келесі раундында Румынияның Сепси командасымен кездесетін болды. Түн ауа Польшаның астанасы Варшавада Ордабасы жергілікті Легиямен кездесті. Шымкенттегі бірінші ойында 2-2 есебімен тең ойнап қалып, Ордабасы командасы Польшада жеңіс үшін ойнады. Тіпті Легия бірінші таймдағы қатарынан 2 гол салғанның өзінде де шымкенттіктер берілмеді. Екінші таймның басында Садовскийдің голымен есепті қысқартады. Одан кейін есеп 3-1 болса, Малый 84-ші минутта баспен гол соғып, оны 3-2 қылады. Бірақ осы 3-2 есебі ойынның қорытынды есебі болып қалды. Ордабасы Еурокубок турнирінен шығып қалды. Бірақ олар үлкен абыроймен ойнады, соңына дейін ойнады және қарсыластың да осал еместігін айта кетейік. Оның үстіне төрешілердің де қателіктері үлкен кедергі болды. Дегенмен қазір шымкенттік команда ішкі біріншілікте чемпион атануға бірден-бір үміткер команда. Конференция лигасында қатысуын жалғастырып жатқан Тобыл, Ақтөбе командаларына сәттілік тілеп қояйық ағайын. Осымен Еурокубок турнирлеріндегі қазақстандық командалардың ойындарына шолуымыз аяқталды. Бізді қарағандарыңызға көп рахмет. Каналымызға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Және келесі кездескенше сау болыңыздар.